14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Отандық телеарналардан қазақстандық бірнеше сериалдарда көріп жүрміз. Алайда сол телехикаялардың қалай түсірілетіні көбімізге беймәлім. Ассалому алейкум, көрермен. Біз бүгін Асыларна телеарнасының төленімі «Үлкен үй» сериалының 3-ші маусымының түсірілім алаңына келдік. Шығармашылық топтың жұмысымен танысып, бірнеше эпизодқа куәгер болып қайтпақпыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Айдаламыз, мотор. Кеттік. Үлкен үй баяғы қасиетті қара шаңырақ. Олар сіз көк жәшіктен тамашылайтын дәл сол кейіпкерлер. Тоқташ, сен маған неге сенбейсің сол? Ой, қоймайды екен не сағы. Бопты, бопты, бопты. Сенем, аузыма шық бәт. Сенем сізге. Тіге қарап, сен әсің сен десем де. Абайды? Сенет. Неге сенбесін? Үлкен үй телеарнада ғана емес, ғаламторда көп қаралымға ие болған сериал. Хикаяда өмірде кездесетін жағдайлар көрсетілген. Сондықтан ол көрерменді бейжай қалдырмады. Қысқасы, туынды отбасымен ұялмай көре беретін сериалға айналды. Телехикаяның бірінші және екінші маусымы халық көңілінен орын алғаны рас. Бұл ретте сериалдың келесі бөлімдерінің шығуы заңды еді. Көбірек себебі диалогтар көбірек қарастырылып жатыр. Себебі бұдан кейін ары қарай тағы бір маусым жалғаса ма, жалғаспай ма әзірге белгісіз. Сондықтан да біраз айтарымызды осы маусымда айтып қалып жатырмыз. Әңгіме сөз көбірек бұнда. Нағыз ұлағат сөздер. Сериал негізінде Шымкент қаласында түсірілуде. Кейбір қосымша эпизодтар Сайрам, Ордабасы, Түлкібас аудандарында таспаланды. Өйткені ауылдың табиғаты оқиғаға сәйкес келуі тиіс. Сондай-ақ хикаяның оңтүстікте түсірілуіне тағы бір себеп, басты рөлді ойнайтындардың біразы шымкенттік әртістер. Актерский состав берілуіміз, сағынып келеміз, жан жақтан келеміз, бақыт Түркістаннан келеді ма жақтан. Біз ма Шымкенттен келеміз, нысанаң балалары Алматыдан, Астанадан. Актерлерінің бәрі біз шымкенттік болғанмен, жан жақты жұмыс істейді бәріміз, кеп бір-біріміз сағынып келіп отыру жеп, уже қазір үшінші сезон, екінші сезонда біз осы технический составымызда бір-бірімізді ыммен түсінетін жағдайға жеттік. Сериалдың әр бөлімі керемет әсері қалдырады. Жалпы алғанда, туынды адалдық пен ізгілікке тұнып тұр. Ей, оқып қарқыған жоқ, әкемі айтқандар бұның бәрі. Бұндайлар жаман қатты білетін еді ғой. Мәңгі бақи қасымызда жүреді сияқты. Жарты сөзін ұқсақ, жарты сөзін ұқпайтын еді ғой. Ей, жатқан жерің жайлы болсын. Үлкен үйдің әрі қарай жалғасын табуына көрермендердің сұранысы мен ықыласы себеп болған. Өзекті мәселелерді қалжыңмен ұштастырып, халықтың жүрегіне жеткізу түсірілім тобының басты мұраты. Туындының идея авторы Асыларна телеарнасының бас директоры Мұхамметжан Тазабеков. Ал Мұрат Есжан сериалдың сценарийін жазып шықты. Ол сценарий жазғанмен енді ол қанша кісінің алдынан өтті ғой. Талқыланды, жалпы жазылып келіп, бір-бірімен ақылдасып кеп, бізге келгенге дейін қыз жинаған жүктей дей ма? Әдем боп жиналып келген екен. Сондықтан да бұл киноның халқының көңілінен шығып атқаны, оның ішіндегі сөздері, әдемі тақырыбы, ашылғандығы, ол да сол кісілердің таланттылығы деп білем. Сол кісілер, рахмет айтам. Көп сериалы фильмнің түсіру жұмыстары қазір қызу жүріп жатыр. Қоюшы режиссер Мақсат Оспанов «Үлкен үйдің» 3-ші маусымына кино саласының үздік мамандарын жинаған. Режиссердің жұмысына әртістер де дән риза. Түсірілімнің режиссері Мақсат Оспанов өте мінезді шығар, мүмкін осы ұжыммен өте тамаша жұмыс жасап отыр. Ешқандай дөрекілік жоқ. Ешкімге мысалы кешіккен жағдайда енді адам болғасын, пенде болғасын болады ғой. Ешкімге ешқандай бір қатты сөз айту жоқ. Күліп қана, әзілмен қана, одан кейін өзімізде төселіп кеттік қазір. Біздің қазақ әуелі әкені, сосын ананы отбасының ұстазы дейді. Сериалдың бірінші маусымы түсіріліп біткенде, Әбдіразақ Ақсақалдың рөлін сомдаған Ошат Рахимов дүние салған еді. Қарияның рөлі тоқтаған соң, бар ауыртпалық Үлкен үйдің анасына түсті. Иманды болсын, жатқан жері торқа болсын,
Одан кейін сол ауыртпалық маған түсті, тұру өмірдегідей, өмірдегідей. Мен енді сол балаларды әйтеуір жеткізсем, сол шалдың арғырай өнегесін алып жүрсем, содан таймай әйтеуір содың жолын арғырай жалғастырсам деп, сол осы сериалда да солай қызмет еттім деп ойлаймын енді. Әбдіразық ақсақалдың көзі тірісіндегі үлгі өнегесі 3-ші маусымда да жастарға ой салады. Мырзахан әр сөзінде әкем былай деп еді ғой деп қарияның сөзін еске алып отырады. Жеңіл боп ойнап жүрген образда бірден ана кісінің сөзін айтып, "Ей, олай болмайды. Жарықтық әкем өзі айтушы еді" деп айту үшін көп уайымдадым. Әйтпесе сол кісіні жеткізе алдым да, кейін қарасам енді өзімдікі бәрі өзің ұнамайды ғой. Қабай бұл сөздер деп айтылмау керек еді ғой деп те қиналып жаттым. Өйткені ол кісілер аяқ түйіні ғой, сол киноның жалпы түйінін қояды ғой әкесінің сөзі. Бұл жолғы құрамда техника да мықты. Арнамыздың дыбыс режиссері Ғани Байсал түсірілім алаңында мынадай құрылғымен алғаш рет жұмыс істеп тұр. Айтуынша, осы дыбыс жазу аппаратының мүмкіндігі зор, сондықтан үлкені сериалының сапасы да әсері де ерекше болмақ. Біз үлкен үйдің 3-ші маусымын негізі полный электросоникс деген петличкалардың электросоникс деген американский бренд бар. Сол фирманың петличкаларымен жазып отырмыз. Олардың артықшылығы, олар көбіне негізі профессиональный кинода көбіне сол петличкалармен қолданады. Себебі олардың сапасы әлдеқайда біз қолданып жүрген синхайзерларға қарағанда жақсы. Олардың бір артықшылығы 400-300 метрге дейін дыбыс жаза береді, мынау мен тұрған алдарыңызда көрсетіп тұрған локаторлар, осы антенналары артықшылығы. Осы микрофондармен, осы петличкалармен негізі бірінші жазып отырмыз қазір үлкен үйде. Алла нәсіп етсе бір жақсы сапалы дыбыс болып қалу керек деп жоспарлап отырмыз негізінде. Сериалға түсіп жатқан әртістер әзіл әлемінде жүргендіктен импровизацияға жақын, яғни кейде өздері ізденіп ой қосады. Көрдім балам. Жаңа дайындық болады репетиция. Сол кезде өзіміз бірдеңелерді қосып, неғып, оны барлығы бірақ режиссерға көрсетіледі. Режиссер соған өзінің жаңағы құптауын берсе, режиссер сосын болады, не болмаса болмайды, ол алып саңдар деп айтады. Бірақ көбінесе қосып жатамыз. 3-ші маусымда негізгі құрам өзгерген жоқ. Керісінше, жаңадан актерлер қосылуда. Бұл жолы да белгілі өнер өкілдері сериалда бой көрсетпек. Қосылып жатыр, иә, нағыз театрдың саңлақтары, Уәлибек ағамыз, Әбдірайымов, ол кісі бір серияға полный түседі. Одан кейін Нұржан Төлендиев бұрын бірінші сезонда болды да, екінші сезонда мүмкіндік болмаған, сценарийде де, басқада да сол кісі түседі. Жалпы біраз тыңнан, кәдімгі сырттан енді қосылып жатқан актерлар көп бар. Мен Асыл арна телеканалындағы Үлкен үй сериалын үзбей көретінмін. Және де сол жақта, сол сериалда ойнасам ғой деп мен қатты армандайтынмын. Және осы Асыл арна телеарнасындағы Үлкен үй парақшасы, Инстаграмдағы парақшасы өзінің кастинг жариялаған кезде мен өз суретімді жіберген болатынмын. Және бүгін олар маған хабарласты, кастингте өттіңіз деп айтты. Бүгін эпизодта ойнауға мені шақырды. Бүгін түстім, арманым орындалды, өте қызықты болды, командада өте қызықты. Және мен арманым Асыл арна телеканалындағыдай Үлкен үй секілді тәрбие беретін сериалдар көбей берсекен дейді. Түсірілім алаңында Жұлдызай Дүйсенбиеваны байқап қалдық. Танымал әзілкешке заманауи балгердің рөлі берілген. Кез келген образды сәтті сомдайтын ол, осы кезге дейін бірде-бір телехикаяға түспепті. Үлкен үй Жұлдызайдың кино әлеміндегі алғашқы қадамы. Қазіргі таңда бізде жаңағы өтірік емшілер, өтірік палшылар, өтірік бақсылар көбейіп кеткеннен кейін, әрине біз соларды көрсету арқылы ғана жасалынып жатқан дүние ғой. Келеке қылатындай рөл емес, негізі қарасаңыз ауырлығы көп. Салмағы көп бір рөлді, енді мәселен жұртқа мен дұрыс көрсете білуім керек дегенде. Сол жағынан болмаса, енді ойнау жағынан қатты аса үлкен ауырлық көріп отқан жоқ. Өйткені ойнап жатқан өзімнің жанындағы, сахнадағы, жалпы кинодағы серіктестер өте ыңғайлы болғандықтан маған қатты қиындық болып отқан жоқ. Үлкен үйдің берекесі отбасының ақ дастарханы, әулеттің әзілі мен әлегі,
артылған жауапкершіліктің жүгі де осында айтылады. Мысалы, менің образым ол жерде осы әулеттің күйеу баласымын. Алдыңғы серияларында да, оның алдыңғыларында да қарап отырсаңыз, кәдімгі қарапайым күнделікті жасап жүрген дүние, бірақ ол сол дұрыс емес екенін білмейміз. Соның дұрыс емес екендігін осы кино арқылы жеткізіп отыр да халыққа. Негізі ойлаймын, осы үлкен үй тоқтамаған дұрыс сияқты. Осыны келешек, болашақ ұрпақ кішкентай балаларымызға жейін көріп, қызығып, бұның әрі күлкілі түрде болып жатқаны халыққа өтімдірек болды. Ассалаумағым. Уалейкум ассалам. Қалай, құда бала? Жақсы. Жағдай. Жасыл. Аман есен. Шүкір, аман есен. Жүрсіз. Жүргенде сол бір әңгіме бар еді. Сен шыққаның жақсы болды. Тыныштық па? Әңгіме істесі тағы? Тыныштық. Машинаға отырсыз. Тыныштық па әйтеуір, жәке? Тыныштық айтам. Машинаға отырсыз айт. Қорқатында емес па? Жоқ, ондай қорқатын ештеңе жоқ. Телехикая тағылымға толы. Үлкенге де, кішіге де ой салатын тың туынды. Көрерменнің қабылдауына да жеңіл, жүрекке жетеді. Бірінші түсіп жүрген кезде, көрсетілген кезде мен қатты әсер алған жоқ, өйткені сценарийін біліп, сценарийін көріп, сөз жаттап, өзіміз қалай ойлаған екенін біз бәрі көрген бе? Маған қатты қызық болған жоқ, бүйтіп те қайырдандай болады дегеннен кейін. Онша әсер алған жоқпын. Осы жақында қолым бос болып үйде жатырып, сағындым осы үлкен үйді көрейінші осы екінші сезон деп. Үлкен үйді ашып көріп, шынымен уақыт өткізіп барып көргеннен кейін ба, сағынып қалғаннан кейін ба, кәдімгідей халық болып көргеннен кейін ба, өзім бір ырза болып көрдім, күліп алдым бір жерінде. Сөйтіп шынымен осы сценаристерге, режиссерларға, қасымызда айналамызда ойнап жүрген актерларға, актрисаларға, бақытқа, апамызға қатты риза болдым. Жарнамалық роликтер мен бейнеклиптерге түсіп жүрген Құпия апамыз үлкен үйде негізгі рөлдердің бірін ойнағанына өте қуанышты. Әр актер енді түсер алдында қандай рөл екен, қалай болар екен деп ойланады ғой. Енді ертең күні әйтеуір жақсы шықса екен деп сөйтіп ойлап жүресің. Жоқ, ризамын түскеніме. Бірінші рөлім осы әженің, үлкен үйдің атасы басты болса, одан кейінгі әжесі оның рөлін сомдадым. Жақсы, көңілімнен шықты. Бұл сериал талай әртістің танылуына мүмкіндік берді. Басты рөлдегі Бақыт бұған дейін үлкен үй сияқты ауқымды жобаларда бағын сынамаған еді. Театр сахнасында жүрген ол киноға түсіп көп тәжірибе жинақтадым дейді. Сәтін салып, осында түсіп жатырмын, Түркістаннан келіп түсіп жатырмын театрдан. Театрда ұжымда қаншама келіншектер бар, жігіттер қыздар, әртіс қыздар бар. Осы киноны көріп, маған бізді де айтыңызшы режиссерға дейді, бізде барайықшы дейді, көшедегі адамдардың өзі маған қаншама мысалы қаттар жолдайды, бізді де тартыңызшы, осында түсейікші, бір кішкене жеріне болса да түсейікші деп, енді ол бірақ менің қолымда емес әрине, мен бәрінде сондай бір келіп түссе деп солардың арманы орындалса дейін. 10 бөлімнен тұратын хикая түсірілген бойда монтаждалып жатыр. Сонымен нағыз қазақ жанұясының бейнесін жаңғыртатын хикая жуырда көрерменге жол тартады. Көрермен талғамын ойлаған арнамыз болашақта сіздер үшін талай туындыларды жарыққа шығармақ. Олай болса, асыл арнадан қазақ руханиятына үлес қосар тың дүниелерді күтіңіздер. Жақсы күндерде жолыққанша ағайын.